Союз МС-10-ның апатынан еліміздің экологиясына қандай қауіп бар? Апаттық құтқару жүйесі арқылы аман қалған ғарышкерлер қазір қайда және қандай жағдайда? Әріптесім Қорған Төреғожа шұғыл ақпарат жинады. Халықаралық ғарыш станциясына ресейлік Алексей Овчинин мен америкалық Ник Хей ұшуы тиіседі. Бастапқыда бәрі ойдағыдай болды. Космонавтардың ұшу сәті тікелей эфирде көрсетілді. Не керек, Байқоңырдан көкке бет алған әуе кемесінде ақау шығып, апатты құтқару жүйесі іске қосылды. Экипаж мүшелері ресейлік Алексей Овчинин мен америкалық Ник Хей Жезқазғаннан 20 шақырым жерге қонған Динаман НАСА агенттігі қос ғарышкердің Байқоңыр айлағының аумағына апарылған мәлімдеді. Екеуіне де психологиялық көмек көрсетілді. Жә, енді бұл жағдайдан кейін құлаған зымыран тасығыштан айналаға қауіп төнбей ме? Мамандар не дейді? Мамандар айтады, апатты жағдайдан соң зымыран тасығыштан экологияға яки адамға қауіп төнбейді. Себебі бұл ракетада гептил жоқ. Яғни, әуе кемесі керосин және оттегімен ұшқан. Союз МС-10-ның екі бөлшегі қайда құлағаны әзірге беймәлім. Қазір іздестіру жұмыстары жүріп жатыр. Өзім әуе саласының журналист ретінде айтарым, бұл оқиғадан соң экологияға мүлдем қауіп болмайды. Оған халық алаңдамау керек. Бұл жол тек ұшыру кезінде төтенше жағдай орын алып отыр. Оқыс оқиғадан соң біздің төтенше жағдайлар комитеті шұғыл жиын өткізді. Мұндағы мамандар Союз МС-10-ның қалдықтары Қарағанды аймағының маңында болуы мүмкін деп болжам жасады. Зона падения это Карагандинская область. Значит, район города Балхаша. Зымыранның қалдықтары шамамен Қарағанды облысындағы Балқаш қаласының маңына құлауы мүмкін. Мен бірер сәт бұрын ғана Роскосмос өкілдерімен сөйлестім. Ғарыш аппараттарының бөлшектері қандай да бір елді мекеннің үстіне құлаған жоқ. Әйтпесе, ол туралы ақпарат бірден таралушы еді. Осы тұста атап өтейік, Байқоңыр ғарыш айлағына зиян келген жоқ. Ал төтенше жағдайға не себеп, яки кім кінәлі екендігі қазір анықталып жатыр. Тіпті Роскосмоста ауыс түйіс болуы да мүмкін дейді мамандар. Союз әлемдегі ең сенімді ракета саналады. Себебі аталған әуе кемесінде құтқару жүйесі жұмыс істейді. Мәселен, 1975 жылы Василий Лазарев пен Олег Макаров Союз 18 ракетасымен ұшқан кезде әуе кемесінің қозғалтқышы істен шығып, астронавтар апаттан құтқару жүйесі арқылы аман қалған еді. Одан кейінде әлгі ғарышкерлердің қайтадан көкке көтерілгенін білеміз. Сондықтан бүгін апатты жағдайда қонған қос космонавт алдағы уақытта да көкке сапарын жалғастыруы мүмкін. Қорған Төреғожа, Жандос Битабаров, Хабар 24. Жалпы Союз МС-10 Ресейде жасалған, ол Союз ТМА-ның жетілдірілген озық нұсқасы. Алғаш рет бұл ғарыш кемесі көкке 2016 жылы көтерілді. Салмағы 7 тоннадан асады. Қонатын аппаратының салмағы 2900 келі. Экипажы 2-3 адамға шақталған, ал ұшу ресурсы 200 тәулікке шақталған. Жерге қону жылдамдығы 6,8 секундына метр.